ерте тұрамыз, ертен жігіт боламыз. Сіздерді келе жатқан мемлекеттік мерекеміз Отан қорғаушылар күнімен құттықтаймыз. 1992 жылы мамырдың 7-сі күні елбасымыздың жарлығымен Қазақстан Республикасының қарулы күштері құрылды. Осы кезден бастап Отан қорғаушылар күні аталып өтетін болды. Бұл мереке туған жерге деген адалдықтың, ерлік пен батылдықтың нышаны болып табылады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын.